Адам миынан жалпы 12 жұп нерв шығады. Олар сезімтал, қозғалтқыш және аралас деп жіктеледі. Сонымен, бірінші жұп нервус ольфакториус иіс сезу нерві. Қызметі сезімталдық. Алдыңғы мидағы бульбус ольфакториусте орналасқан. Бас сүйектен ламина криброза фили ольфакториус арқылы өтеді, ал бастауын мұрынның иіс сезу рецепторларынан алады. Екінші жұп нервус оптикус көру нерві. Сезімтал. Ортаңғы ми қақпағының үстіңгі төмпешігінде орналасқан. Бас сүйектен каналис оптикус арқылы өтеді, ал бастауын көздің торлы қабығындағы көп полюсті нерв жасушаларынан алады. Үшінші жұп нервус окуломоториус көз қозғалтқыш нерві. Ол қозғалтқыш және вегетативті ядролардың аксондарынан түзілген, құрамы жағынан аралас нерв. Ортаңғы ми аяқша аралық шұңқырда орналасқан. Бас сүйектен фиссура орбиталис супериор арқылы өтеді. Ядросы 5 сегменттен тұрады. Әр сегмент көз алмасының белгілі бір бұлшықеті және жоғарғы қабақты көтеретін бұлшықеттерді нервтендіреді. Төртінші жұп нервус трохлеарис шығыршық нерві. Ортаңғы мидың орталық сұр затында орналасқан қозғалтқыш ядро жасушаларының аксондарынан түзілген. Бас сүйектен фиссура орбиталис супериор арқылы өтеді. Қызметі көз алмасының жоғарғы қиғаш бұлшықетін нервтендіреді. Бесінші жұп нервус тригеминус үшкіл нерві. Оның төрт ядросы бар. Екі сезімтал және бір қозғалтқыш ядросы артқы мида, ал бір сезімтал ядро ортаңғы мида орналасқан. Үш тармаққа бөлінеді. Бірінші тармақ нервус офтальмикус көз нерві. Бас сүйектен фиссура орбиталис супериор арқылы өтеді. Екінші тармақ нервус максиллярис жоғарғы жақ сүйек нерві. Бас сүйектен форамен ротундум арқылы өтеді. Үшінші тармақ нервус мандибулярис төменгі жақ сүйек нерві. Аралас. Бас сүйектен форамен овале арқылы өтеді. Алтыншы жұп нервус абдуценс әкетуші нерв. Қозғалтқыш. Ми көпірінде орналасқан. Бас сүйектен фиссура орбиталис супериор арқылы өтеді. Қызметі көз алмасының латеральды тік бұлшықетін нервтендіреді. Жетінші жұп нервус фациалис бет нерві. Аралас. Ми көпірі артқы жегінің бүйір жағында орналасқан. Бас сүйектен миатус акустикус интернус арқылы шығады. Топографиялық бет нервінің үш бөлігін ажыратады. Беттік өзекке кіргенге дейін, беттік өзекте, беттік өзектен шыққаннан кейін. Қызметі тілдің дәм сезу рецепторларын, ауыздың шырышты қабықтарын, мимикалық бұлшықеттерді, сілекей бездерін нервтендіреді. Сегізінші жұп нервус вестибулокохлеарис кіреберіс ұлу нерві. Ми көпірінде орналасқан. Бас сүйектен миатус акустикус интернум арқылы өтеді. Тепе-теңдік пен есту қызметін атқарады. Тоғызыншы жұп нервус глоссофарингеус тіл жұтқыншақ нерві. Аралас. Сопақша мида орналасқан. Бас сүйектен форамин югуляри арқылы өтеді. Қызметі тілдің артқы сезімтал талшықтарын, жұтқыншақтың бір бұлшықетін, есту түтігінің шырышты қабығын және сілекей бездерін нервтендіреді. Оныншы жұп нервус вагус кезбе нерві. Аралас. Сопақша мида орналасқан. Бас сүйектен форамин югуляри арқылы өтеді. Қызметі тыныс алу ағзаларын, ас қорыту жолдарын нервтендіреді. Сондай-ақ жүрек соғуын баяулататын тармақтары да бар. 11-ші жұп нервус аксессориус қосымша нерв. Екі қозғалтқыш ядросы бар. Сопақша мида және жұлында орналасқан. Бас сүйектен форамен югуляри арқылы өтеді. Қызметі мойын және көмей бұлшықеттерін нервтендіреді. 12-ші жұп нервус гипоглоссус тіл асты нерві. Қозғалтқыш. Сопақша мида орналасқан. Бас сүйектен каналис гипоглоссус арқылы өтеді. Қызметі тіл бұлшықеттерін нервтендіреді.